Сапарға шығардан бұрын айтқан насихаттарыма құлақ сал. Тыңдап тұрмын, әміршім. Мұстафа, балапаным менің. Тыңда. Ең үлкен байлық бұл ақыл. Ең қорқынышты кедейлік бұл білімсіздік. Ең қауіпті күнәнің бірі бұл менмендік. Ұрпақтарыңа ұлы сый, бұл сенің жақсы мінезің. Балам, надан адаммен дос болудың қажеті жоқ. Себебі ол саған игілік тілеп жатып зиян келтіреді. Сараң адаммен дос болудан сақ бол. Өйткені саған көмек қажет болғанда ол саған қарай асыға қоймас, есіңде болсын. Қызғанышқа бейімділігі бар адам достыққа жарамас. Себебі ол сені аз бағамен сатып тастап кетеді. Сондай-ақ, өтірікшімен дос болудан сақтан. Себебі ол сағым секілді алысты жақын қылып көрсетеді. Қасыңдағы нәрсені алыста секілді.